тәкпир дегеніміз, бұл мынау динсіздікпен айыптау, кәпір деп айыптау деген мағынада. Қазіргі таңдағы бір дерт дейміз бе, қоғамдағы бір дерттердің бірі, жалпы өзі намаз оқып дінге бет бұрғаннан кейін мінез құлқын дұрысқа өзгерудің орнына бір бойында қатаңдық пайда болып, өзінен басқа түсініктегі діндарларды немесе дін ұстанбай жүрген адамдардың барлығын кәпір деп дінсіздікпен айыптау, бұл әрине дінге қайшы. Исламда ешкімді кәпірлікпен айыптауға емес, айыптамауға, кәпір деп айтуды қатаң түрде пайғамбарымыз тиіп кеткен. Сондықтан бұдан сақ болуымыз керек. Бұл жат ағымның белгілері, мынау салафи уахаби ағымдардың, тәкфир ағымдарының белгілері болып саналады. Ал енді мынау тағут деген терминге келетін болсақ, тағут дегеніміз жалпы Құран кәрімде бірнеше аятта келеді. Бұл әрине алла тағалаға серік қосу мағынасында келеді. Жалпы мына мұсылмандарға жалпы қарсы тыйым салу, олардың құлшылығын орындатпау деген сияқты мағыналарда келеді, яғни зұлымдық жасау деген мағыналарда келеді. Көбіне көп бұл шайтан, яғни лағынетке көбірек қолданады. Сондықтан бұл қазіргі таңдағы мынау тағут деп, мемлекетті тағут деп, яғни билікті тағут деп, шариғатпен басқарылмайтын барлық биліктерді тағут деп айту әрине қате. Тағут көбіне осы шайтанның Аллаға қарсы келу, сондай ақ мынау Аллаға серік қосу мағынасындағы термин, азғындық деген мағынада. Сондықтан бұны жаңағы бұрмалап, жат ағымның жетегіндегі адамдар сияқты бұрмалап түсінуге болмайды.